Ал ендеше достар, баршалықтарды сәлем, сіздермен біргімен Андерсон, және достар, бүгін біз сіздермен бірге мультикта ішіндегі логикалық моменттерін қарайтын болам сыстар, ал яғни достар, ол мультиктарын ішінде нелогический моменттерде болды мүмкін, бір бөлме тупойский моменттерде болды мүмкін достар, сондықтан да сіздерген насамында әрине лайктан азабас көтіңіздер, арнаға тіркеліңіздер достар, обязательно достар, үлкен сіздерге рахмет достар, мені қолдап жатырған андарыңызға, және де үлкен сіздерге рахмет. Бэм! Жақсы, давайте біз енді өзіміздің видеомызға көшейік. Мұн жақта бізде Сквидвард көрініп тұр, және де бұл Сквидвард суға, гүлге су құйып отыр, в общем. Иә, судың астында гүлге су құйып отыр. Базар жоқ шыны керек, достар, білмедім ал не үшін істеп отыр ол мұнда. Бірақ Спанчбобта шыны керек, ол мультикта өте көп осындай нелогический моменттер, яғни судың астында су, типа гүлге су құю, там, білмеймін, от жағып қою деген сияқты нәрселерді білетін шығарсыз, достар. И жақсы, давайте тағы келесі фотоны көрейік. Мұн жақта бізде тонущая морская звезда дейді. Яғни Патрик мұн жақта бізде батыватыр дейді, бірақ судың астында, судың астында батыватыр дейді. Не деген логический моментте мынау, даже судың астында бар, су бар, судың астында су бар. Түсінген шығарсыздар да, мына фотографияға қарап. Иә, вообще нелогический момент, шыны керек, және де иә, Спанчбобта көп, иә, ондай моменттер. Так, Спанчбоб дует сквозь шлем дейді. Я шынымен, мынау енді точно нелогический момент, себебі в общем, ол әйнектің шлемін киіп алған, және де сол шлем арқылы ол, короче, қалай еді анау, қалай дует дейді о, қалай еді анау пузырьктер шығаратын бір нәрсе бар емес па, сол соны істеп жатыр, бірақ ол скафандр киіп алған. Йома, еще судың астында ғой, вообще прям қатырат деген бар ғой. Так, музыканы көз арқылы тыңдап жатыр дейді. Базар жоқ, мен мысалы қараңдар, музыканы көз арқылы тыңдасам қалай болады екен. А че? Білмеймін, олай болса қызықты болады сияқты, азыр біртүрлі болады сияқты менің ойымша. Жақсы. Так, Краси Краптың баласы ол кит. Иә, кстати, солды да ма, нелогический момент сияқты, себебі бар ғой. Қалай айтсам болады, Краси Краптың өзі крап қой, ал оның бөпесі бар ғой кит. Өте қызықты бар ғой, прям біртүрлі сияқты аздап. Реально көп я осындай бұл нелогический моменттер. Және Микки Маус. Микки Маус бізде мыш, ал оның иті Плуто. Оның досы Груфи тоже ит дейді. Так, типа мына ит типа не бар да, типа қалай еді, адам сияқты жүреді де, ал мына адам емес сияқты. Иә, че то қызықты тоже, иә, с одной стороны достар, себебі типа яғни мына жақта мынау ит жақсы сөйлеп жақсы сөйлеп отса, ал мынау ит кәдімгі ит сияқты, мына уже адам сияқты. Иә, тоже нелогический момент таза диснейлардың, сондықтан да жақсы. Как он надел футболку дейді. Так, как он надел футболку? Я бас арқылы кие алмайды мына футболканы. Я типа басы мынаның бар ғой, үш бұрышты, ал егер де футболканы кисе, ана жырт жіберу керек, по моему менің ойымша солай сияқты. Я шыны не істе, реально көп ямында нелогический моменттер. Багз Банни киімді кимейді, ал оның қызы киеді. Я тоже, кстати, странный момент, типа Багз Баннинің қызы кет, киім, қалғандар кет, ал Багз Баннинің өзі киім кимейді, достар. Тоже қызықты момент, и және де күлкілі, я шыны керек. Гравитация не сработает, пока не посмотришь вниз дейді. Типа егер де төменге қарамасаң, гравитация жасамайды дейді. Тоже, кстати, қызықты момент, типа түсініксіз. Мысалы, гравитация не сработает дейді, егер де сен төменге қарамасаң. Сол тоже түсініксіз бір нәрсе. Әйтеуір бір мультик тоже менің есімде бар сияқты, мына мультик не екен, Диснейдің мультик сияқты. Және в общем Тритонда мына жақта так получить меньше шанс получить от создателя со скин, но нет дейді. Типа мынада бар ғой, емшегі бар мынаның, ал Аладдиннің емшегі жоқ дей ма, сондай сияқты, по моему я мына жақта типа осындай точкасы бар, мына жақта точкасы жоқ, достар. Сол қызықтау екен аздап. Я че то Аладдинда да нелер бар екен ғой, нелогический моменттер. Так, келесі фото бізде олар шыға алмайды деп ойлайсыңдар ма? Я шынымен олар енді қызық деймін бар ғой, олар осындай нә түйсігі бар, қалай решеткадан қалай шыға алмайды мыналар, қатырады деймін бар ғой. Мыналар спокойно бар ғой, былай жанымен шығып кете алады ғой шынымен де. Я кстати бар ғой еще мынау көкті, мынау адамдар типа анау смурфики ғой. Я түсіндім. Кімде біледі ол мультикті, комментарий жазып жіберіңіздер. Так, мына жақта да сол тоже самый, достар, мынау мультикті
осындай сияқты өзіне қалай еді қамау ма қалай айтатын еді мынаны в общем осындай сияқты решетка ма соны киіп алады да қолына бірақ оны ол спокойно шеше алады бірақ мультиктің логикасы арқылы ол оны шеше алмайтын сияқты тоже қызықты момент және де біз мына жақта странная физика туралы айтпай жатырмыз бірақ мына мультикта ол странная физика бар дейді давай тыңдап қарайық қандай не деген странная физика деп тұр екен так аха мынау бізде иә Jetix-тің бір мультигі иә кстати білетін сияқтымын бұрын оқытты кезімде так аха типа лазерді қосады әйнегі арқылы және сол әйнегі арқылы в общем ана жаққа направить етеді тоже иә кстати түсініксіз момент типа мысалы қалай ол әйнегі арқылы типа луч жасады да но бірақ сол луч арқылы типа былай атып жатады түсініксіз тоже иә достар в общем мына мультикті кім көрді кстати тоже комментарий жазып жіберіңіздер тоже қызықты мультик сияқты иә кезінде құттай кезімізде қарадық иә және давайте келесі фотоға көшейік достар в общем келесі фото бізде принц қызын ұнатып қалды бірақ оның түрін білмейді дейді тоже иә кстати кім біледі достар но по моему достар спящая красавица деген сияқты мультик сияқты және соның ішінде по моему мынау принц бір қыз бір өзінің қызына ұнатып қалды бір қыздың бірақ оның түрін білмейді иә типа мысалы қарындашсіз мысалы бір қызға жақсы көріп қаласыздар да бірақ сіз оның түрін білмейсіздер иә по моему ол өте біртүрлі болатын сияқты менің ойымша так во всем королевстве ни у кого не было такого же размера ноги как у золушки дейді так ешкімде осындай размер болған жоқ дейді как у Золушки дейді иә шынымен тоже нелогический момент мысалы білмеймін любой адамда болуы мүмкін ғой осындай размер білмеймін ғой бірақ хотя тоже нелогический момент ал скруш не прыгай ты же убьешься иә тоже кстати нелогический момент мына жақта Дональд Тактың бір моментін көрген шығарсыздар яғни Дональд Такт жалпы өзінің тиына секіргісі келеді бірақ егер де ол тиын ол қатты ғой және ол егер оған секірсе ол вообще прям түрін сындырып жіберуі мүмкін білмеймін в общем проблемалар болуы мүмкін иә тоже нелогический момент сондықтан да давай келесі фотографияны көрейік мына жақта бізде утиный историяның персонаждарында жалпы одеждамен проблемалар бар дейді яғни киіммен проблема бар сияқты иә иә шынымен багз мына жақта киіммен жүреді мына жақта киімсіз жүреді мына жақта тоже самый проблем болып жатыр и в общем иә көпшілік мультиктары киіммен проблема иә так Том и Джерри ходят голыми а на пляже одеваются дейді иә шынымен тоже нелогический момент иә шынымен Том и Джерри бар ғой үйінде типа не жүреді да қалай еді жалаңаш жүреді да ал неде пляжда киініп алады е-мое вообще прям білмеймін қатырады деймін бар ғой осылар любой удар просто меняет форму тела дейді иә иә типа любой бір удар салған сайын в общем олардың денесіндегі формасын өзгертіп тастайды иә тоже бір білмеймін прикольный момент иә тоже нелогический момент тоже шынымен де и в общем мындай фотографияларын көргенде типа оны мына жақта шкаф жауып тастады ма ал мына жақта ол в общем лестница секіріп осындай лестницаның формасын алған мына жақта в общем оны күрек па немене сонымен соғып жіберіп осындай формалы алған ал мына жақта білмеймін что то ит шығып қойған ба или білмеймін мүмкін өзі тығып қойған шығар соны мен кстати түсінбедім так ол қалай темекіні мұртпен тартып жатыр дейді тоже кстати түсініксіз иә шынымен қалай ол мұртымен темекіні тартып жатыр иә шынымен де че то түсініксіз болып жатыр иә ал білмедім ал так оның очки қалай тұрып жатыр дейді иә кстати шынымен де мына жақта мынада құлағы жоқ қой иә мына очки қалай деп жатса деді иә шынымен де көзіне тұратын шығар да типа мысалы біздің құлақ тұрмай ма осылай ал мысалы типа көзге типа деп жатса десе типа білмеймін ал қалай болады мына очки білмедім ал иә тоже нелогический момент шыны керек иә очки қалай тұр көзіне тұр ма там білмеймін құлағына тұр ма құлағы жоқ қой мынаның даже по моему солай дейсің возраст героев аниме отдельный разговор иә кстати шынымен де бар ғой достар анимеді білмеймін типа 14 жастағы кісіні типа как үлкен адам сияқты қылдырып көрсетіп қояды да ал 30 жастағы кісіні ма или там 40 жастағы кісіні там білмеймін бір қытайқандай кісі құсап көрсетіп қояды сол қызық бар ғой сол түсініксіз иә зап сонысы так стоит надеть маленькую маску или переодеться и тебя точно никто не узнает дейді типа я шынымен тоже нелогический момент мысалы мына түрін типа көбісі біледі ғой ал ол маска киіп алса типа түрін білмей қалады тоже біртүрлі момент иә қызық позвольте так это были не волосы дейді иә мысалы так иә шынымен тоже нелогический момент мысалы мына симпсондардың шаштары бар емес па
Бірақ ол олардың шаштары емес сияқты, иә, мынада типа костюм көрсетіп тұр, типа мына формалары ешті міне, сонда олар қалайсың, тоже түсініксіз, иә. Мысалы, прическалары жоқ па, мына көріп тұрсыз, мына шаштары. Мысалы, Симпсондарды білсеңіздер, мысалы, оларда мынада шаштары болады да, но бірақ егер де жүнін алып тастаса, тек сүйек пен қалдырып қойса, скелетінде оларда мынада осы сияқты арнайы формалары бар, иә, сол шынымен тоже неологический момент сияқты. Иә, қызықты, иә, шынымен бар ғой көп мынада неологический моменттер. Және шыны керек, иә. Жақсы достар, егер сіздерге ұнаса бұл видео, онда әрине лайк жазып басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер достар. Үлкен сіздерге рахмет осы мені қолдап жатырғандарыңызға достар, және де лайк жазып басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер, комментарий жазып жіберіңіздер. Осындай сияқты рубрика сіздерге найма мультиктардың неологический моменттері. Ал жарайды, сіздермен боламын мен Андерсон достар, құрса болыңыздар. Пәу!